Бүгін Астанадағы парламент ғимаратының алдында қарағандылық белсенді Галымбек Акулбеков жалғыз адамдық пикет өткізіп, үкіметтің шетелдіктерге жерді сату мен жалға беруіне қарсылығын білдірді. Пикет в знак протеста против продажи земли иностранным гражданам. Белсенді жер сатылмасын деген жазу бар қағазды 5 минуттай ғана ұстап тұрды. Арнайы жаса киіміндегі қызметкерлер ескерту жасаған соң қағазын жинап қойды. Және арнайы жаса қызметкерлеріне жалғыз адамдық пикет өткізу заңға қайшы еместігін түсіндірумен болды. По закону это одиночная акция. Митинг это 2-3 человека. Поэтому если даже если вы доставите в УВД, то это будет как бы минус, опять же, правоохранительным органам. Дегенмен, ақордан алдында қарсылық өткізген қарағандылық белсендіні есіл аудандық ішкі істер бөліміне алып кетті. Азаттық.